Ақан Сері атындағы Солтүстік Қазақстан облыстық филармониясы «Көктем келді» атты концерт өткізді. Әуезді әнмен әсерлі би көрермендерді қуантып, көктемгі көңіл-күй сыйлады. Арнамыздың сүрілім тобы да концертті болып қайтты. Көрермендермен сағынып көрскен филармонияның шығармашылығы жұмы көпшілікке жаңа туындыларын ұсынды. Концертке Ольга мен Михаил Лахтиннің мектеп студиясы, Кербес триосы, Миами тобы, Дамеш Құрманкина, Любовь Зорина және филармонияның басқа да солистері қатысты. Біздің бүгінгі концертіміз әрине келіп қалған көктем мерекесіне арналады. Тамаша концерт, неке көрермен келіп жатыр. Біз өте қуаныштымыз. Енді өздеріңізге белгілі, мынау жағдайға байланысты бір жылға таман отырып қалдық. Біздің концертіміз мынау Instagram, Facebook жүйелерінде видео концерт болып жүріп жатты. Енді мінекі біздің екінші концерт, биылғы жылғы осы наурыздан бері беріп жатқан үлкен концертіміз, көрерменмен көрісіп жатырмыз. Енді көрермендеріміз аз болса да, біз соларменен жолығып қуанып жатырмыз. Жылға жуық өнерсүйер қауымға тек онлайн концерт беріп келген әртістер осы жолғы кешке ерекше дайындалған екен. Миломикс жігіттер тобы атақты қазақ орындаушыларының кавер нұсқаларын, сондай-ақ репертуарларындағы авторлық әндерді орындады. Я солист группы Миломикс. Мен Миломикс тобының солистімін. Бұл топ фольклор мен заманауи эстрадалық әндерді қосатын топ. Мысалы, қазақша әндер, бірақ заманауи нұсында айтылады. Яғни біз халық әндердің ырғағын ауыстырып халыққа ұсынамыз. Ақан Сері атындағы Солтүстік Қазақстан облыстық филармониясы өзінің тұрақты және жаңа көрермендерін асыға күтеді. Әртістер алдағы уақытқа үлкен жоспар құрып, жаңа бағдарламаларды ұсынбақ. Индира Ахатқызы, Райымбек Биғожаев, жаңалықтар қызметі.